Ташкенттен келген Бердіқұл көке, атам құсап 75 жасымызды құдай қаласа тойлай берейік. Бұл кісі ескінің палуаны, Оразалы Ералы палуанның әкесі, танымайсыңдарға айтып қояйын бір ауыз. Тегіз Әбдікәрім қажы. Әбдікәрім Қожекең, бұл кісі Сайрам ауданынан көк атты, Сайрам қасқаны шаптырған. Туралабайда. Палуандар жалауға қараңдар. Жалауға қараңдар, палуандар. Палуандар жалауға қара. Таста палуан! Жексенбай палуанның немересі, Қарамырзаның баласы Толик палуан. Құлшығаштың дарабозы болған Жексенбай ақсақалдың немересі Тойшыбай палуан. Ел палуан. Палуандар ұмтылмай қоя тұрыңдар. Ұмтылмай қоя тұрыңдар палуандар. Салымымызды беріп алайық. Бекерге пилеттерін күймесін. Тойшыбай палуан. Астыңдағы ат кімнің аты? Абай ауданының начальник РОВД-сы Нұрмахан полковниктің атымен дейді. Кел. Нұрмахан полковниктің күрең қасқасымен Толик палуан. Толик палуан, салымы құтты бола берсін. Жексенбай палуанның немересі. Ақырғы салымдар нәсіп болсын. Ұмтыл палуандар көкпар жерде. Шаттанатын күн бүгін, ата баба алдында. Ұмтыл палуандар. Шаттанатын күн бүгін, мәңгі бақи жүректе сақталатын күн бүгін. Көкпардың үстінде Бақтыбай палуанның айқасып атқанын байқап тұрмын. Көкпарды жерден Арманның үстінде айқасып тұрғанын көріп тұрмын көкпардың үстінде. Серік пен Арманның айқасқанын байқап тұрмын көкпардың үстінде. Дүйсенбек көке, Дүйсенбек. Ақ шылауды, шылауыңды қаға бер, Арман палуан. Аққұла Дүйсенбек көке, кеп бата беріп кетіп жүр.